құрметті көрермен, ұлттық арнада қызық екен бағдарламасы. Он тоғыншы ғасырда Еуропада бала кәмелеттік жасқа толса, оған кәдесі ретінде тіс сыйлаған екен. Бұл қызық екен. Ойыншылармен таныс болыңызда тұрақты топбашымыз Жігер Аупаев, оның көмекшісі тележүргізуші Әнуар Карбозов. Қош келдім. Қарттастары, тұрақты топбашымыз Жан Болат Найзабеков, оның көмекшісі телерадио жүргізуші Айдын Жасыбай. Ойын ережесімен танысайық. Ойынға екі топ қатысады. Әр топ екі ойыншы және жанкүйерлерден құралған. Ойын барысында 12 сұрақ қойылады. Әр дұрыс жауапқа 10 ұпай беріледі. Ал егер ойыншылар сұраққа жауап бере алмаса, жанкүйерлерден көмек сұрайды. Бұл мүмкіндік бір ақ рет беріледі. 13-ші сұрақ екі топқа ортақ. Кімнің жеңіске жететінін дәл осы сұрақ анықтайды. Ойын шартымен таныстық. Енді сайысты қай топ бастайды, соны анықтайық. Біз ғой әдеп. Ұяшықтармен танысайық. Сөз таным. Бұл не? Жарайсың. Бұл жам. Ресми құжат. Музыкалық аспап. Спортшы күнделігі. Деректер. Ғарыш асханасы. Жасырын ұяшық. Әдебиет әлемі. Марапат. Марапат. Марапат? Иә. Енді мен өзім білес қой, ұстанымым бар. Өзің мен өзің бол деген. Иә. Айдеке, енді өзіңіз таңдаңыз. Жоқ, енді мыналардың ешқайсысы маған кеп тұрған жоқ та. Иә, онда біз таңдамаймыз. Басқасы. Жоқ, бірақ бірден көзіме түсіп отқаны ол марапат деген ұяшыққа. Сондықтан жәке, қалай ойлайсыз? Марапат? Марапат. Марапат. Бүгін марапат алып қайтайық. О. Иә. Америкалық Айван Швабтың Шнобель сыйлығын иеленген зерттеуі мысық неге мяумайды? Аюдың аяғы неге қисық? Тоқылдақтың басы неге ауырмайды? Ал керек болса, марапат. Ал Айдын марапатын құтты болсын. Шнобельдің не екенін білесіздер ғой. Яғни Шнобель деген Нобельді білесіз. Сыйлығының қарама-қарсы, яғни антоним. Иә. Менің ойымша, мысық неге мяулайды деп енді ол түсінікті жағдай шығар, мысық мяулай береді ғой енді ол. Аюдың аяғы не қисықтығын, аюдың аяғын көрмеппін, жаке, аю қисық бола ма аю? Қисық, былай басады. Қорбан-қорбан кетіп, иә? Қорбан-қорбан. Мен үшінші нұсқаға кішкене бір көңілім ұрып тұрды. Тоқылдақтың басы неге ауырмайды деп, өйткені әрдайым тоқылдап жүреді ол кісінің басы ауырмайды. Ағаштың басында әрдайым тоқылдап жүреді. Әрдайым тоқылдап жүреді. Атауы да бір қызық екен дейсіз. Атауы да қызық екен. Осы бір қызық екенге келіп тұрған жоқ. Жәке, қалай ойлайсыз? Мен айттым ғой, өзіңмен өзің бол деген менің нем. Өзің таңдайсың, егер де қателік сенен болса, мен қатысым жоқ болады да бұл жерде. Өзің жауап бересің дейсіз ғой. Жоқ, енді сіз менің топбашымсыз ғой. Топбашы, әрине. Енді шынымен әңгімесінің пәтуасы бар сияқты. Оққанды, тоққанды көріп тұр ма? Мысық неге мияулайды дейді, өйткені мысықтың мияулауы белгілі, ол тамақ сұраса болмаса, бір жерге кіргісі келсе мияулайды. Аюдың аяғы неге қисық енді? Аюдың аяғы неге қисық ол? Неге қисық? Аюдың дене пішімі ірі жалпы. Анау өзі туа біткеннен гөрі қорбаңдап жүреді де, ана бүкіл ауырды көтерген кезде ана аюдың ауыртпашылығы аяққа түседі негізі. Түзу болса онда сынып кетеді. Сонда семіз адамдардың бәрінің аяғы қисық деп отырсыз ба? Түзу жоқ, біз жануарлар деп отырмыз. Мен аяғым түзу. Өзіңе келгенде өзің таңдап, өзің жауаптайсың. Мақма? Араласпа дейді. Тоқылдақтың басы неге ауырмайды дейді. Ол менше ойлаймын, шынымен қаншама ағаш тоқылдатады да ол. Басында бір нәрсе бар сияқты ма деген оймен тоқылдақтың басын неге алмайды. Қабылдаймыз, дұрыс жауабын көрейік. Калифорния университетінің профессоры Айван Швабт пен әріптесі Филипп Мэй тоқылдақтың басы неге ауырмайды деген сұраққа жауап іздеп зерттеу жүргізді. Себебі тоқылдақ секундына 20 рет ағашты тұмсығымен соғады екен. Қорытындысында ғалымдар орман дәрігері атанған құстың бас сүйегінің құрылысы мүлдем өзгеше екенін анықтады. Жұлын ми сұйықтығының жоқтығынан тоқылдақ соққыны ауырсынбайтын көрінеді. Ойлап қараңыздар. Ойлап қараңыздар, секундына 20 рет. Иә.
Ну, калибри... Жылдамдығы деген өте керемет болып тұр ғой. Не деген жылдамдығы? Сонда. Логика дұрыс деп тұрген, Рахман аға. Өте жақсы бастадыңыздар. Он ұпай бар. Мен отам шық. Алла байдосын, давай. Ал, Ануар бауырымыз енді қонақ болып келіп жатыр. Бүгінгі үй ашықты мен Ануарға берейін. Неге мен қайталап отырсың? Мен екі маусым ойнадым ғой. Сонда да қонақтар келген кезде тура осылай айтатын. Хоть деген қонақтар таңдасын. Дұрыс па? Қазақтың қонағы жайлығы ол. Өзім таңдап берейін ба? Өз таңым, бұл не жарайсың, болжам, рисің, құжат, екалы. Енді жігер ғарыштың асханасын жақсы көреді өзі. Бұл не деген яшық маған қызық болып тұр. Бұл не көрейік? Бұл не? Білетімізден білмейтініміз көп қой. Яғни көрейік. Катастрофа болады. Бұл не? Сол берген ойымыз ба? Кейрин деген не? Ал. Ал. Сөйлей алатын тасбақаның аты. Әлемдегі ең төмен ойпаттың аты. Вело жарыстың бір түрі. Сөйлей алатын тасбақа деген... Ой. Тасбақаны нанға жұмсап көрдің ба? Мынадай мәселе, кейде бір сұрақтар болады, қарап отырсаң, үш нұсқада, екі нұсқа бір мүлдем ақылға қонбайды, біреуі логикалық. Иә. Келіп тұрады. Мысалы, сіздің капитаныңыз жан болады. Сол жаңаға сіздер таңдаған сұрақта, мысалы, екеуі кішкене қисынға келмейді, біреуісі қисынға келіп тұр. Оны біз бірден тауып алдық жеке. Мені таңда деген деп тұр ма? Мен тауып отырмын. Ал бұл жерде кейде болады, екеуі қисынға келеді, ал бір жауап мүлдем қисынға келмей тұрады. Та логикаға қанша ойласаң да келмейді. Ал қайсысы деп? Ал жерде енді сөйлей алатын тасбақаның аты, бұл менің жеке позициям. Сөйлей алатын тасбақаның аты енді мүлдем ақылға қонбайды. Әлемдегі ең төмен ойпаттың аты. Неге болмасқа? Веложарыстың бір түрі. Веложарыстың бір түрі енді. Кейрин. Ондайды естімеппін. Жалпы веложарыстың көп деген түрлері бола ма? Ол бір ғана жарыс шығар. Сөйлей алатын тасбақа бар шығар. Жоқ, ол сөйлей алады дегенде, ол сөйлеп кетеді тасбақа деп отқан жоқ, мүмкін дауыс шығаратын тасбақа деп отырған жоқ. Иә, бәлкім дауыс шығаратын. Дауыс шығаратын деп онда жазылу керек еді ғой. Жоқ, мысалы дәретхана барасың. Жоқ, сөйлей алатын, яғни ол сөйлей алатын. Сөйлей алатын. Сөйлей алу керек па? Иә, иә. Дауыс болса басқаша жазылады. Жаңа мультфильмдегі бір тасбақаларды айтып отырған жоқ па? Өзімше шатастырайын деп отқаным ғой. Кейрин. А, кей кезде нақты фактылар беріледі. Мен сөйлей алатын тасбақам бар жеке. Нақты фактылар. Бір нәрсе атау болмайды. Немесе басқа. Сонымен сіздердің таңдаулары екен. Мен өзімнің капитанымды топ басшыға қаратамын ба? Қайсың капитан мен сосын? Топ басшым. Не дейсіз топ басшы? Ал енді сөйлей алатын тасбақаның аты деген сәл кішкене миға қонымсыздау болып тұр. Ал әлемдегі ең төмен ойпаттың аты мен веложарыстың бір түрі, осы екеуінің біреуін таңдап көрдіңіз ғой. Көрейік. Қызық екен ойнайсыздар ма? Қызық екен. Жоқ әлде таңдайсыздар ма? Әлі ерте сияқты оған. Ерте ма? Оған әлі. А, біз жауабын білеміз. Ең төмен ойпаттың аты. Көрейік. Мен яшық таңдадым ғой жігер. Жауапты өзің таңда. Жаман көп ойнады екен біздің қарсыластар. Айтам. Қалай болса да әлемдегі ең төмен ойпаттың аты дегенді көреміз енді. Сол қызықтау болып тұр ма? Таңдайық па? Негізі ойынның аты қызық екен. Қызықты факт болу керек та. Сөйлейтін тасбақаны алсақ па? Менің білмеймін, маған сол жақын болып тұр. Өйткені логикаға қонба. Мүлдем. Қане, біреуін таңдайық. Жақсы жігер. Білмеймін, сөйлей алатын тасбақа. Айтыңыз жігер. Қайсысы? Е, ортасын көрейік енді екіншіні. Ортасы. Әлемдегі ең төмен ойпаттың аты. Қабылдайық, дұрыс жауап берейік. Кейрин сөзі жапон тілінен аударғанда дөңгелектер жарысы деген мағынаны білдіреді. Яғни веложарыстың көптеген түрінің бірі. Бұл спортта велошабандоздар бір жерді бірнеше рет белгіленген жылдамдықтан төмендетпей айналып шығуы тиіс. Кейрин алғаш рет 1948 жылы Жапонияда құмар ойын ретінде ойлап табылған. Ол кёрлинг деген ғой. Жоқ, тағы біреу ана велошипке қатысы бар. Егер футбол термині болса, тауып алар едіңіздер. Жақсы, жалғастырайық. Өкінішті. Әй, өйтіп айтпа. Әлі бізге өкінішті деп отырған. Озып кетуі де мүмкін. Қайсысын көреміз, айдын? Әдебиет әлемінен қалайсыз? Көрейік. Бір анау оңай сұрақ сияқты мен. Дүниежүзілік кетіп қалады, бірақ кете берсін. Әдебиет әлемі? Иә. Ал кеттік. Мә, қиын.
Бала қатты. Таңдауы өте қатты де. Кішкентай ханзада романында ұшқыш қонған шөл. Сахара, Атакама, Гоби. Экзюперидің шығармасы, білесіздер. Менің ойымша, айта берсең болады ғой. Топ басшым. Кішкентай ханзада деген романды өтірік айтпай қойған оқыған жоқпын. Енді Рахманаға оқыған секілді. Біліп отырсыз ғой, иә? Енді барлық жерде осы Сахара мен Гоби көбірек айтылады ғой негізі. Иә. Иә? Енді Атакамада айтылатын шығар, бірақ енді көптеп естіп жүрген жоқпын. Сондықтан Сахара әлде Гоби бір жақын бір түйсігім бір соған келіп тұр. Сыны таңдаш деп тұр да, біз С әріпінен басылатын. Әлде Г-ді айтып тұрмын сізге. Рахман аға айтып жүрсіз, қайсысы, қай жауап дұрыс? Деді, а? Әлде Атакама болып кету мүмкін да? Алфавиттің бас әріпі. Кішкентай ханзада романында ұшқыш қонған шөл. Сахара шөлі. Атакама. Гоби. Гоби. Кішкентай ханзаданы көрдіңдер ме өздерің? Көрген жоқпыз. Түйсікке сеніп отырмын мен өзім. Осы барлық жерде көбінесе айтылатын ол Сахараны айтылады ғой осы. Гоби да айтылуы мүмкін да. Ал қалай? Не дейсіз, топ басшы? Өзі көріп келе сияқты бір қатып қалатыны бар өзінің? Иә, бүйтіп. Көзі бір жерге, нүктеге қарап тоқтап қалады өзі. Жоқ, бұл жерде Сахара деген алдап тұрған сияқты бізді. Ол да мүмкін, біздің білетініміз Сахара да. Жоқ, шөлді білеміз ғой, бірақ дегенмен деген ғой енді. Айтыңыз, айтыңыз, айтыңыз. Бір шай ішіп аламыз ғой. Сахара, Атакама, Гоби. Ал дейтіңіз бар еді ғой, Рахман аға. Соған таяп қалды, соған таяп қалды. Жоқ, Рахман аға былай да бар да. Кішкентай ханзада деп тұр ғой, мына үшеуінің ішінде қай шөл кішкентай? Ол да мүмкін да, келіп қалуы мүмкін да. Қайсы кішкентай? Гоби ма, Атакама ма? Енді соны табыңдар енді. Атакама ма? Көрермендер білмей ме екен? Бірақ рет қана сұрайсыз. Мен білемін ау. Сіз сұраңызшы енді. Мен білемін ба? Сұрайын. Ал көрермендер, сіздерден қандай нұсқа бар? Я шешім қабылданып қойды. Жауап бар ма? Олар айтпаймыз өздері тауып алды. Қатысушыларға, капитанға. Жоқ. Жоқ, жаке. Гоби таңдайықшы. Гоби. Топ басшы. Не дейсіз? Гоби, Гоби. Айналдырып әке тарс етіп жүрсеңіз қайсы? Жаке, сеніңізші маған Гоби. Сонымен нұсқа. Гоби. Гоби. Қабылдайық, дұрыс жауабын көрейік. Француз жазушысы Антуан де Сент-Экзюперидің балаларға арналған «Кішкентай ханзада» ертегі романын білмейтін жан кемде-кем. Туынды көптеген театр сахналарында қойылып, шығарма желісі бойынша мультфильмде түсірілген. Ертегіні қазақшаға белгілі жазушы Тәкен Әлімқұлов аударған. Шығарма шым-шытырық оқиғаға толы. Романда ұшқыштың Сахара шөліне қонып, өзге ғаламшардан келген кішкентай ханзадамен кездескен сәті оқырманды тебірентері сөзсіз. Яғни ойым дұрыс екен ғой бірінші ойым. Әдемі, әдемі келе жатырмыздар да. Сахара, Сахара. Ал. Жәкең ойым бұзбыз. Дұрыс келе жатқан еді негізі. Менің таңдауым сәтсіз болды, жігер. Сондықтан да. Болжамды көреміз ба? Болжам. Жақсы ұяшық. Маған болжамды көрейік. Болжам. Көрейік. Құмырсқалар илеуінен биік жерге көшсе, күн райы қалай өзгереді? Жаңбыр жауады, күнісік, бұлт сейіледі. Жаңбыр жауады. Құмырсқалар илеуінен биік жерге көшсе, күн райы қалай өзгереді? Яғни құмырсқалар аласа жерден, аяқ астынан биік жерге көшіп кетеді. Неге деп тұр ғой? Бұл жерде жаңбыр жауатын шығар. Себебі жаңбыр жерді, жаңбырдың суы шайып кетеді. Сондықтан олар биік жерге көшетін сияқты, мен ойымша. Ауылда өскен бала ретінде дейсіз ғой. Көріп өстіңіздер ғой. Иә. Енді олар да енді... Жоқ, ол жауап емес. Енді логикаға келіп тұрғаны, түйсікке келіп тұрғаны осы жаңбыр жауады деген болжам. Себебі бұл жерде құмырсқалардың өзі болжап тұр ғой. Күн ысыған кезде оларға биікке шығудың керісінше төмендеп кетуі мүмкін ба? Мүмкін, суда мүмкін ба? Бұлт сейіледі, күн ысиды. Егер де бұлт сейіл, мысалға, бұлт сейілгеннен кейін артынан күн шығатын болса, қайтадан ол... Індеріне кіріп кетеді. Індеріне. Мысалға дегенім ғой, күн ысиды, бұлт сейіледі дейді. Екеуі... Екеуі? Былай жатқанда екеуі бір жауап болып тұрды, күн ысиды, бұлт... Өткен бұлт сейілгеннен кейін міндет түрде ар жағынан күн ысиды ғой. Өте дұрыс. Ал енді жаңбыр жауады деген сәл түйсікке кеп тұрғанша.
Келсем. Жақсы. Келсем. Жаңбыр жауады. Жаңбыр жауады. Жалпы сұрақ ауыр сұрақтар қатарына жатпайды деп ойлаймын. Мен дұрыс жауабым керек. Метеорологтар атмосферадағы ауа райы өзгерістері мен ауа райы құбылыстарын метеорология құрал жабдықтарымен тексеріп, ауа райы туралы алдын ала мәлімет берумен бірге табиғаттағы құс, жәндік қатарлылардың тіршілік қимылын бақылау арқылы олардың атмосферадағы өзгерістерді алдын ала сезе алатын биологиялық қабілетке ие екенін байқаған. Мысалы, құмырсқалар илеуінен биік жерге көшсе жаңбыр жауады деген дерек береді. Жаңбыр жауудың алдында ауаның ылғалдылығы артатындықтан құмырсқалардың ұясының іші ылғал әрі тымырсық болады. Бұл кезде құмырсқалар биік жерге көшіп ылғалдан сақтанады. Өте қиын сұрақ екен. Өте қиын сұрақ екен. Ал енді бір қызығы, құмырсқалардың біліп жүріңіздер. Құмырсқалардың екі асқазаны болады екен. Жалғастырамыз. Музыкалық аспап. Спортшы. Ал керек. Музыка дұрыс па? Музыкалық аспап. Топбашыма сендім. Қоңыр тобының мүшесі Мархабат Мақтыбековтің қолындағы екі басты аспап қалай аталады? Қос саз, дудыр, аша. Ал, өте оңай сұрақ қой. Қос саз ғой. Қос саз. Қос саз ба? Бірден ойға келді ме? Ойланып қалған ғой кәдімгі. Кәдімгі аспап қой, екі жағы екі домбыра шығып тұрады, не? Иә, ол... Екі таяқ шығып тұрады. Иә. Өзінің ауызынан естігенін болады. Өзіңдің естігенін болады. Өтті ұят еді. Қос саз, өйткені екі саз шығып тұрады деген сияқты мағынаны білдіреді. Бірден қос саз деп таңдай салайық. Таңдай қос саз, дұрыс жауабым керек. Шертер мен домбыраның шанақтарын бір-біріне жанастыра біріктіріп жасайтын қос саз деп аталатын жетілдірілген күрделі аспап екі мойынды болады. Ішектері жеке-жеке тағылады. 2018 жылдың 1 айында Ресей Федерациясы Шығыс музейінің қорында сақтаулы жеті асар ескерткіштерінен табылған 700-ге жуық ағаш бұйымның фрагменттері қайта қаралып зерттелді. Нәтижесінде 1973 жылы Бидай Қасар қалашығынан табылған ағаш бұйым қос мойынды немесе қос саз домбыраның ата тегі екені анықталды. Бұған қоса екінші саз аспаптың шанағы табылып отыр. Қос саз домбыраның бір мойыны, құлағы, екінші мойынның басы, шанағының жартысы және ішегі байланатын түймесі сақталған. Өтте, өтте. Қиын сұрақ екен. Қастырамыз. Жарайсың әдемісі. Жарайсың. Кетсе. Ал көрейік. Динара Садуақасоваға қатысты мына деректердің қайсысы рас? Әлем чемпионатының үздік 8 шахматшыларының қатарына енді. Токио 2020 олимпиадасының қола жүлдегері атанды. АҚШ президенті әкімшілігінде жұмыс істейді. Ал естулеріңіз бар ма? Біздің қолдаушылардан арасында танитын бар ма екен? Көрерменнен сұрайсыздар ма? Сұраймыз деп жатыр. Көрермендерге кезек берейік. Кім жауап береді екен? Атым Шыңғыс, мен естігем, бірақ енді атын есіме түсіндірем. АҚШ осы несінде әкімшілігінде, осы біз Қазақстаннан келген, осы бір әйел кісі істейді деп естігем. Бірақ атын айта алмаймын енді. Осы, осы, бірақ енді. Бұл 100% Динара Садуақасова ма? Оны мен естігем. Байдынның қасында ғой. Жауабы дұрыс болды мүмкін, бұрыс болды. Иә. Болжам. Бұл болжам екен, а. Динара Садуақасоваға қатысты мына деректердің қайсысы рас енді ашылмайды. Мадина Садуақасованың кезден десең. Болу керек еді. Кім екен бұл? Токио 2020 олимпиадасында қола жүлдегер атанды. Біз 8 қола алдық, қателеспесем. Қазақстанның мықты шахматшысы бар екенін де ұмытпаңыздар. Қыз бала. Жансай Абдумалик. 2020 демей көрсетті қола жүлдегер. Токио 2020 ма? Атлантаны бірдеңе жазып қойып кетті. 21-ші болды бірақ. 20 деп аталады ғой ресми түрде. Токио 2020 олимпиадасының қола жүлдегері атанды. Динара Садуақасова. Бұл жерде енді қызық. Біріншісі, екіншісі бір қатты қызық емес сияқты. Егер де бағдарламаның атына сүйенетін болсақ. Неге? Бұл жерде президенттің жарайсың деп тұр. Жарайсың. Мен шахмат деген неге жарайсың? Әлем чемпионаты. Оңай шаруа емес, иә? Әлем чемпионатының үздік 8 шахматшы. Сонымен жауап. Көрерменнің нұсқасын қабылдамасақ болады, иә? Болады ғой. Болады әрине, әрине. Әлем чемпионатының үздік 8 шахматшыларының қатарына енді дегенді көреміз ау. Көресіз ба? Жақсы. Қабылдайық, дұрыс жауап берейік. Әлем чемпионатының үздік 8 шахматшыларының қатарына енді дегенді ма? Көрейік енді. Әлемнің түпкір-түпкірінде жұмыс істеп, елімізде аты кеңінен талқыға түсіп жатқан жерлестеріміз көп. Солардың бірі Әсел Төленова.
Ол АКШ президенті әкімшілігінде басшылық қызметте. Ал биыл Сочиде шахматтан әлем чемпионаты өтті. Онда елеулі жетістікке жетіп, үздік 8 гроссмейстер қатарына ілінген жерлесіміздің аты жөні Динара Сәдуақасова. Рахмет, Жанболат. Көмектесті ғой. Жанболаттың түйсігіне таласы жоқ болып тұр ғой қазір. Айтты ғой, жарайсың ғой деп. Шахматтан тәжірибе бар ғой, Жанболат. Жоқ, сен мына нұсқа деп айтыңдар, сол кезде рахмет айтамын. Эй, Меца! Спортшы күнделігі ма? Жақсы, жалғастырамыз. Ал. 20-20. Спортшыны қалайсың? Мен мысалы қатты емеспін. Мен спорттың барлық түрін меңгергем ғой. Спортшы күнделігі. Спортшы күнделігі дейді. Криштиану Роналду денесіне татуировка жасатудан не себепті бас тартты? Әкесі рұқсат бермеді. Қан донор болу үшін сирек кездесетін тері ауруы бар. Қан донор болу үшін деген нұсқаны қарайтын болсақ, ол қазір көптеген татуировка жасап жүрген адамдардың барлығы қан донорын бір болып жүр. Оны бір нақты бір ол деп айтуға қиын шығар. Одан кейін сирек кездесетін тері ауруы бар дейтін, өз-өзіне қарап қалған Криштиану Роналдудың ешқандай бір ауруы бар дегенге мен сенбеймін. Әкесі рұқсат бермеді деген нұсқаны өз басым қатты қалап отырмын, өйткені Криштиану Роналду осы әкесін қатты құрметтеген. Енді ол кісі қайтып кеткен ғой, бірақ дегенмен де әрдайым қандай жерде жүрсе де әкесі міндетті түрде айтып жүреді. Өйткені футболға алып келгенде осы әкесі ғой. Сондықтан біздің нұсқа бірінші әкесі рұқсат бермеді. Және де қызық екен деген бағдарламаға сүйенетін болсақ, сол әкесі рұқсат бермеді деген былай қарап отырсаңыздар бір қатты бір нәрсе емес, бірақ құрмет та бұл. Иә. Сондықтан әкесі рұқсат бермеді деген нұсқаны бірден қабылдауға болады. Дұрыс болмаса, Криштиану Роналдудан кешірім сұраймын. Соң кейін Жанболаттан кешірім сұрайсыз, иә? Жәкең түсінеді ғой енді ол. Жақсы, нұсқа, сонымен әкесі содан тайынбас. Әкесі рұқсат бермеді, қабылдайық, дұрыс жауап керек. Әйгілі футболшы Криштиану Роналдудың денесінде бірде бір татуировка жоқ. Біраз уақыт татуировка Лионель Мессиде де болмаған. Бірақ 2010 жылы аргентиналық футболшы иығына әжесінің портретін салған. Ал португалдықтардың пікірінше таза тері адам денсаулығының кепілі. Бұл Криштиану Роналду үшін аса маңызды шарт. Себебі ол жылына 2 рет донор ретінде қан тапсырады. Сонымен қатар Криштиану бұрынғы командаласы Карлош Мартинштың ұлының сүйек кемігінің донор атанған. Ол 2013 жылы сүйек кемігінің бір бөлігін лейкемиямен ауыратын балалар үшін көмек қорына берді. Жарайды, менің ойымша енді Криштианудың әкесі кезінде қайтыс болмай тұрып енді Криштиануға сен татуировка салма деп айтпаған шығар енді. Жақсы, жалғастырамыз. Ал жалғастырайық. Маған директор ұнап отыр шынымды айтсам. Директор не болмаса жасырын ұяшық. Қайсысы? Жасырын ұяшықты көрейік. Мен өмір таңдап көрмеппін осы жасырын ұяшықты. Жанболаттың жақсы көретін ұяшығын ашайық, онда жасырын ұяшық. Нью-Йорктегі Exchange Bar and Grill мейрамханасында даяшы деп айтқан адам тағамын өзі алып келеді. Баға тапсырыс берушінің сұранысына қарай өзгереді. Шоттың 30% даяшының шай пұлы саналады. Ал қызық екен. Жасым ұяшық, қызық екен. Білмеймін неге екен, бірінші нұсқа бірден ойыма келіп отыр. Даяш деп айтқандан тағамын өз алып келеді. Баға тапсырыс берушінің сұранысына қарай, сұранысы, яғни мысалы мен барып бір стейк алатын болсам, ол стейктің бекітілген бағасы болады ғой. Мысалы мен стейкті алып, мына стейкке мен 1000 теңге беремін. 1000 теңге беремін десем, олар оған көне қоймайтын шығар. Ол алдын ала бекітілген баға ғой. Қызық екен. Неге екенін білмеймін, бірақ маған бірінші нұсқа жаныма жақын келіп отыр. Экшн. Бар, қызық екен ғой. And grill. Дұрыс. Осылайша бір мейрамхана болсын, кез келген жердің кафе болсын. Бұл жердің басшылығы өздерінің қызметкерлеріне бір солай құрмет көрсетейін деген шығар, аттарымен атап. Енді келген қонақ бәрібір даяшыдан да, басшысынан да оның үкімі жоғары тұрады. Иә, сізді өзіңізді қойыңыз. Сізге қайсы қызық болатын болсақ, міне, тамақ жүрген бардыңыз. Неміз жоғары тұрады. Онда екінші нұсқа. Баға егер дәл солай болатын болса, мысалы, мен өзім бағалайтын болсам, деген болса, мысалы, мен бір, жаңа айтып отырмын, бір стейк алдым,
оның бағасы 1000 доллар дейді. Мен барамды айтам маған, мен бұл 1000 доллар бермеймін, мен бұған 200 доллар ғана бергім келеді деймін. Сондай қызық екен. Не болып тұр оған? Иә. Бұл енді расында да онда қызық екен. Иә, қызық. Қайсысын көрейік енді оны. Осылайша клиенттерді, тұтынушылардың санын. Қабылдайық, дұрыс жауап берейік. Экономикалық дағдарыс кезінде мейрамхана, демалыс орындарына баратын халықтың қарасы азаяды. Қиын кезеңде кәсіпкерлер тұтынушыны қызықтыру үшін ас мәзірін өзгертіп, түрлі айла тәсіл қолданатыны белгілі. Мысалы, Нью-Йорктегі Exchange Bar and Grill мейрамханасында баға тапсырыс берушінің сұранысына қарай өзгереді. Ер! Бізде де солай болса ғой, а? Онда шынымен де адамдар тарту үшін ғой, қызық қой. Жақсы маркетинг, иә. Қандай керемет. Еле директор деген ол нақты бір сандарға сәйкес па директор? Не, дерек ол дәлелденген факт, дәлелденген фактілер. Дерек соң көрейін ғой, иә? Директор деген ғой. Қытай мемлекеті туралы шын дерек. 14 мемлекетпен шектеседі. Ресми түрде 59 партия тіркелген. 9800-ден астам аралға иелік етеді. Қытай. Қытай мемлекеті туралы шын дерек дейді. 14 шын мемлекетпен шектеседі. Осы мен бір жерден естідім. Мен білетін Қытайда партия көп әйтеуір. Партия көп. Ресми түрде 59 партия. Сосын 9800 астам аралға елі кетеді деген қызық екен енді, бірақ енді 9800 аралға елі кетпейді шығар Қытай. Кішкентай-кішкентай аралдар шығар. Бұл үш арал деген. Білмеймін, мен қисынға келмейді деп. Енді келу де мүмкін енді. Ол енді бүкіл әлем бойынша 9800 аралға елі кетіп отыруы мүмкін. Себебі енді ол Қытайды қай жерді қарасаң да Қытай ғой қазір. 14 мемлекет шектесіп деген кезде, мысалы, солтүстігінде кіммен шектеседі мысалы? Қандай мемлекет? Корея ма? Қытайдың жері көп қой. Жоқ, жері көп қой. Майда-майда елдер көп жаңа. Тайвань, бірдеңе, бірдеңе, бірдеңе деген 14 мемлекет болуы да мүмкін. Бірақ партияның бар екенде көп оларда тіркелген. Бірақ 59-ақ партия бар дегенге әлде 59 көп пе екен білмеймін ғой енді оны. Өте көп қой. Көп па? Басты партия коммунистік партия емес пе? Иә. Иә. Жоқ, партия дегенде олардан да майда-майда партиялар көп қой. 4-5-ақ партия емес оларда. Енді бірақ 59 емес шығар енді. Сондықтан 14 мемлекет шектеседі деген жәке сіздің вариантыңыз дұрыс ау, нұсқаңыз. Сол миымда сол нәрсе бір жерден бір естідім осы нәрсе информациясын. Айтшы, айтшы деп. Өйткені ана бар ғой, Сингапур, Тайвань, бүт-бүт-бүт-бүт дегендердің. Жақсы, түсінікті. Білмеймін мен. Бірінші нұсқа қабылдайық, дұрыс жауабын көрейік. Халық саны бойынша Қытай әлемдегі бірінші мемлекет. Жер аумағы бойынша Ресей және Канададан кейінгі үшінші орында. 1949 жылы Қытай Халық Республикасы жарияланғаннан бері елді Қытай Коммунистік партиясы билеуде. Ресми түрде 8 партия болса да, Қытай Халық Республикасын бір партиялы авторитарлық елдер қатарына жатқызады. Қытай 14 мемлекетпен шектеседі. Ауғанстан, Бутан, Мьянма, Үндістан, Қазақстан, Қырғызстан, Лаос, Моңғолия, Непал, Корей Халық Демократиялық Республикасы, Пәкістан, Ресей, Тәжікстан және Вьетнам Социалистік Республикасы. Вьетнам бар екен ғой. Есіме түсті, қайдан естіген? Қайдан? 2015-те Үрімшіге барған кезде Алтай деген досым күтіп алды. Мына үлкен екен Үрімші деген, Үрімшінің өзі ғой, сен Қытайды білесің ба? 14 мемлекетпен шектеседі. Шектеседі ғой деп айтты. Сол қазір есіме түсті. Аты кім, аты кім? Алтай деген. Алтай. Рахмет жан. Ал егер онымен жолықпағанда сол кезде. Онда не еді ғой? Жоқ, ол кезде партия еді ғой. Жоқ, ол кезде сау болады деп. Рахмет аға. Жақсы. Өте деме. Жалғастырамыз. Жалғастырайық. Ал. Ғарыш асханасын таңдадыңыз? Қызық болсын. Ғарыш асханасы. Мақұл. Ғарыш асханасы. Менде қазір біз. Жоқ, просто біз таңдап қоюымыз мүмкін еді қазір. Айдын Айымбетов. Сен ғой. Ғарышқа алып барған ұлттық тағам кешені қалай аталады? Не? Ақтілек, береке, дастархан. Енді бұл жерде ғарышқа алып барған ұлттық тағам кешені қалай аталады дейді. Мысалға дастархан, ол дастархан бір қатты бір... Дастархан деп әр жерде айтылады ғой. Береке, ол бірінші мен екіншісіні... Сол бірінші мен екіншіні көрген дұрыс сияқты. Себебі ақ тілек десе бәлкім Айдын Айымбетов ғарышқа ұшып бара жатқан кезде бәрі ақ тілегін тілеп бәлкім. Ой, ағай, мен түсінуім бойынша Айдын Айымбетов ағамызға кәдімгі тамақ жасап берген, мынау
Яғни ол жерде тамақты сықпалы паста ретінде береді. Сықпалы паста. Біреуінде ет, біреуінде қазы-қарта, жаңағы жал-жая деген сияқты әртүрлі сықпалы паста деп мен ойлаймын. Ағам кешені. Соның атауы қалай енді? Сіз бәрін айтып қойдыңыз ғой. Жалпы енді деймін бе енді, осы үшеуінің біреуі қалады. Қатты көмектесіп жатырсыз. Бәрі ренжіп. Сет, иә. Рахат деген сияқты. Ақтілек дегенді мен естімеппін мен. Мен дастарханды естігенмін мен де. Дастархан береке. Жоқ, оны ол естідім емес, ол кезілген адам қоя береді ғой. Мысалы, мен жасасам да атауын мысалы қоя салуым мүмкін да. Жайлау деп қоя салуым. Сол сияқты дүние ғой. Көмектесіп отырсыз сіздерге. Көмектесіп отырмын, болмаса ойларыңыз шатастырып отырсыз. Аман барып кел деп қояды енді тамақ. Ал енді сол жаққа екінің бірі ұшып бара бермейді. Ілуде бір ұшады. Ол да бар. Иә, оның ішінде төрт қазақ біз үшін үлкен мақтаныш, Тоқтар Әубәкіровтен бастап айтсақ. Шетелде ананы оқыған кезде а деу керек қой, таң қалу керек қой. Айтпаңыз, айтпаңыз. Мұны айтпаңыз. Жоқ, мен ештеңе айтқан жоқпын. Түх, жаңағы жігердің. Қайсы сонымен? Бұл жерде енді рас, тағам кешені қалай аталады? Бұл тағам кешені, кешені жуырда ғана ашылса, расында да Ақтілек деп атын қойған шығар. Айдын Айымбетовті ғарышқа шығарып салып, мінекей Ақтілек болсын, Айдын Айымбетов ағамызға Ақтілектерін арнап жаңағы айтып. Бірақ егер де сапарың берекелі болсын деп. Ал енді дастархан деген кешен қазақылық, қазақы дастархан деген ол өте бір кең әрі берекелі ғой. Жаман көмектескім келеді. Дастарханның басын, дастарханның басында да көмектесіп айта алады деген сияқты. Жолғайық деген сияқты. Жолғайық деген сияқты. Көмектескім келіп тұр да. Енді ал, қане қайсысы? Үшті көрейік енді дастарханды. Үшті ма? Иә. Көрсек көрейік дастархан. Жігер дұрыс. Айдын Айымбетовтің ғарыштық зерттеу бағдарламасы 10 ғылыми тапсырманы құрды. Оның ішінде Арал және Каспий теңіздерінің экологиялық жағдайына мониторинг жүргізу және Қазақ тамақтану академиясының тапсырмасы бойынша дастархан 6 деп аталатын ұлттық тағам өнімдерінің ғарыштағы пайдалы қасиеттерін зерттеу болды. Дастархан 6 тәжірибесіне Қазақ ұлттық асханасының барлық ас түрлері енгізілген. Олар Қазақ тамақтану академиясы жасақталған түрлі қажетті дәрумендермен байытылған, иммунитет пен жұмысқа деген қабілеттілікті арттыратын арнайы сұйытылған тамақ түрлері. Ғарыштық ас мәзіріне харчо сорпасы, ұнтақталған қымыз, құрт, ірімшік және тәтті тоқаш кіреді. Логично ғой. Логично ғой енді дастархан деген. Ғарыш кемесін таңдап қойдық, ал жеңілдік жасап бердік. Керемет. Сөз таным мен ресми құжат қалды. 30. Аналар 40 озып кетті ғой. Сөз таным таңдаңдаршы. Сөз таным таңдайық па? Иә. Сөз таным таңдайық. Сөз таным. Сөз таным. Сырдария сөзін парсы тілінен аударғанда қандай мағынаны білдіреді? Інжу маржан, әнші өзен, жаңбырдан кейінгі жер. Сырдария. Мәссаған. Ой, ойлайын мен. Сырдария. Мүмкін сырдар ия шығар. Парсы тілінен аударғанда қандай мағына білдіреді? Сырдария. Інжу, маржан. Сырдарияда болдыңыз ғой, жаке? Сырдарияда болдыңыз ба? Сырдарияда болдыңыз ба? Сырдария. Әнші өзен дегенге жанасатын сияқты болып тұр меніңше. Дария деген мүмкін парсы тілінде де дария өзен деп атала ма? Ол да бар. Иә. Мынау жаңбырдан кейінгі жер деген Сырдария Қызылорданың аумағында ғой, иә негізі. Ол жақта жаңбыр болады. Жаңбыр. Жауған өзі жоқ та? Жоқ. Жиі жауады деп айта алмаймыз. Иә, жауатын шығар енді. Жиі жауады деп айта алмаймыз. Әнші өзен әлде үшінші нұсқа жаңбырдан кейінгі жер. Інжу маржанға қарағанда маған әнші өзен деген жақын болып тұрған сияқты. Әнші өзен. Әнші өзен. Әнші өзен. Қабылдайық, дұрыс жауап керек. Білмеймін, түйсік осыған тіреліп тұр не болғанда да. Қалай аударса да бала білмеймін. Інжу маржан. Орал тауының бөктерінен бастау алатын жайық өзені жайылып ағатын өзен мағынасын берсе, әйгілі әнші ғұм Іле өзенінің жағасында орналасқан. Ал ұзындығы 2219 шақырымды алатын Сырдария өзенінің атауын парсы тілінен аударсақ, інжу маржан деген мағынаны білдіреді. Жалғастырайық. Өз бір оқып қалған екен ғой, ресми оқып. Жарайды енді. Мойымаймыз. Канада төл құжатының ерекшелігі. Канада. Екі ақ парағы бар.
ультра күлгін сәуле астында сурет көрінеді. Ағайу пішінінде жасалған. Ағайу пішінінде жасалған. Канада. Жабырақ болатын шығар деп ойлап едім, сондай нұсқа болады сол. Канада төл құжатының ерекшелігі. Мен өзім Канадада болған бұл нұсқаны білемін мен. Ультра күлгін сәуле астында. Соңынан сұрайым. Таңдау жасалғаннан кейін сіздердің нұсқаны та сұрайым. Қазір айтса алмаймыз. Бірақ дұрыс болмауы да мүмкін. Екі ақ парағы бар деген нәрсе, ол енді әр төл құжатты неге екі парақ қолмаса дейді. Ол қатты қызық емес. Ағай ұлып ішінде жасалған деген, енді ол бір қатты бір анау. Канадада ағай ұлар бар ма? Ол жердің? Жоқ, қарада. Нұрайы. Енді қара. Мысалға бізге жаңағы өзіміздің жаттарымызды бейтіп дұрыстап қарасаң, жаңағы пластиктің ішінде бір жылтыраған бір сондай бір нелер болады да. Сүндің ішінде, иә, материалдар болады. Ал енді мына жерде ультра күлгін сәуле астында сурет көрінеді деген, яғни бұл жерде екінші данасын жасап шығара алмайтын нәрсе де бұл. Тек бірақ жерден шығатын нәрсе сияқты да. Екіншісі ма? Ал ультра күлгін сәуле астында сурет көрінеді. Бұл енді төл құжатқа келетін нәрсе сияқты. Себебі төл құжаттың жаңағы көшірмесін жасап алып, заңсыз жолмен жүретіндер де болады ғой. Ал енді бұны тек ультра күлгін сәуле астында сурет көрінеді дегенде, мысалы доллар ақшаның өзімен тексереді ғой, ультра күлгін сәуленің астында тексергенде ақшаның қаншалықты сапалы не болмаса көшірме екенін біледі. Бәлкім Канада төл құжатының Канада дамыған елдер қатарында. Канадаға барғым келеді. Енді ағай ұлып ішінде жасалған деген ағай ұлып не қатысы бар ол жақта? Аю бар ол жақта. Жоқ, Канадада аю көп қой. Жақсы, сонымен жауап қандай? Қазір мен түйсігіме екі келіп тұр енді. Ультра күлгін сәуле астындағы сурет көрінеді деген. Ішті жыбы отыр басына. Сын айтсам, екі ақ парағы бар. Неге екі ақ парағы бар? Канада дамыған мемлекет деп бір сөзінде айтып қалды Рахман ағамыз. Себебі ультра күлгін сәуле астында сурет көрінеді. Ол жерде ненің суреті көрінуі мүмкін? Аюдың суреті көрінетін шығар. Бәлкім. Не болмаса жаңағы жапырақтың суреті көрінетін шығар. Не болмаса білмейміз ғой. Сонымен жауап қайсы? Екіні көрейік. Екі. Сол қабылдайды. Мені сұрамайсыз ба? Сізді ұмытып кеттіңіз ғой. Қайсысы? Өзі біледі ғой екенімді. Менің нұсқам бойынша екі ақ парағы бар. Өйткені әлемде ешқандай елге визасыз баспай ақ төл құжатың болса жүре береді деп ойлаймын. Жақсы, дұрыс жауабым керек. Бірақ ол дұрыс емес, үшінші жауап болды. Канадаға барып көрмек. Мен барып келгеннен кейін бірақ айтамын енді. Дизайнерлер төл құжатты өзгеше етіп жасауға тырысады. Себебі ол кез келген елдің бренд саналады. Канадада жаңа төл құжатты ерекше етіп жасаған. Ультра күлгін шамды қосқанда төл құжат парақшаларында түрлі пейзаждар мен әдемі суреттер пайда болады. Жігер деген масқара. Шақ келдірмей отыр ғой. Сонымен 12 сұрақ түгел қойылды. Бізге жеңімпазды анықтау керек. Сол үшін 13-ші сұрақ қойылады. 13-ші сұрақтың тақырыбы қазақ киносы. Бәстігейік. 30-ын бәрін тігесі қойма ба? Құтылып қалымыз мүмкін ба? Оларға 20 тігеді ғой мен білетін. Е? Құтылып қалымыз. Қайырға кейті? Қайырға тігеді оларға? Құтылса қалымыз жер көтереді ғой. Ондықта оларға. Бәс тігілді. Енді сұрақ. Балуан Шолақ фильмінің режиссері Нұргелді Садығұлов, Ардақ Әмірқұлов, Жандос Құсайынов. 20 секунд уақыттарыңыз бар. Уақыттарыңыз өтті, сонымен Жанболат мырза, неғып бірінші нұсқа? Өйткені Сәбит Әбдіхалықовтың
түсірілуіммен бастаған кино болған, бұл Қажымқан соңғы түсірілген киносының режиссер Нұргел Садықұлов, мен білетін. Сіздер ше? Әшін басы салып жүрді. Негізі түйсікке сүйендік себебі. Жігердің бірақ. Я, мен Жандос Құсайыновты білем. Енді бұйырса жақында үлкен жобасын бастайын деп жатыр. Ал енді алғашқы. Ал енді Нұргелді Садықұлов бардақ. Түсінікті. Екеуін біреуі деп ойладым мен. Енді Жандос та болып қалуым. Дұрыс жауабың керек. Иә. Мінекей, біздің бүгінгі сайысымыздың жеңімпазы анықталды. Құтты болсын. Құтты болсын. Айтқанға біз жеңеміз деп. Маған ба? Осымен біздің бүгінгі бағдарлама аяқталды. Қызықты сәттеріңіз көп болсын.